Мамам қарғайды. Әкем болса аямай сабайды. Студент жігіт ата-анасынан көрген зәбірін жайып салды. Сырласу. Үйленейін десем, әйелімнің көзінше таяқ жейін ба деп қорқамын. Ішкенім алдымда, ішпегенім артымда. Сырт көзге менен бақытты адам жоқтай. Ал шын мәнінде ең бақытсыз адам мен сияқтымын. Себебі, өз әке-шешеме шыбынқұрлық қадірім жоқ деп күйінеді Аян есімді жігіт. 20 жастағы студент жігіт ешкімге айтпаған жан сырымен бөлісті. 5 жасқа келгенше жалғыз болдым. Менен кейін шешем бала көтере алмай біраз жүрді. Сондықтан болар, 5 жасқа дейін әке-шешем әбден еркелетті. Негізі бақуатты тұрамыз. Әкем кәсіпкер, анам үй шаруасындағы ел. Қарындастарымен ештеңеден тарықтырмай өсіріп жатыр. Киімім таза, қарным тоқ. Бірақ сонда да маған бірдеңе жетпейді. Ол мейірім. Ата-ананың балаға деген мейірімін 5 жастан кейін мүлдем көрген жоқпын. Мектеп кезінде сабақтан 2 алып қалсам, әке-шешемнен оңбай таяқ жейтінмін. Сен адам болмайсың, оңбаған мал. Ертең алқашта ұқсап көшеде ұнап, немесе түрмеде жатасың. Тұқымың құрығыр деп, мамам оқтаумен күнде қуалап жүріп сабайтын. Кешке әкем жұмыстан келгенде өтірікті шындай. Шынды құдай ұрғандай қосып тұрып әкеме жамандайды. Онсыз да шекесі тырысып келген адам, әлгі сөздерді естіген соң мойнымнан қылқындырып тұрып бөлменің анау басына қарай лақтырып жіберетін. Неге оқымайсың? Басқа қай тірлігің қалып бара жатыр еді. Бұндай топас болады екенсің, ендеше сені күшік кезіңнен құрту керек. Барыңнан жоғың деп, жұдырықпен түйреп жіберетін. Шынымды айтсам, ата-анама бала ұқсап еркелей алмадым. Ерте есейіп кеттім. Үйде байқаусызда кішкене ыдыс табақты сындырып қойсам да, көшеде ойнап үйге сәл кеш қайтсам да, қойш. Әйтеуір азғантай бірдеме білдірсем болды, шаңырағымызда айқай шу, соғыс басталып кететін. Тіпті мамам папамен ұрсып қалса да ақысын менен алатын. Сомадай жігіт болып неге жатсың? Не жатсан о деп, дікең дегенде бездіріп жібереді. Мамамның аузы жаман. Қазір 3-ші курстың студентімін. Жігіт болдым. Менімен қатарлы жігіттердің алды үйленіп жатыр. Бойдақтарының өзі күнде қыдырады. Достармен кездеседі. Алмаған ондайға мүлдем тыйым салынған. Әлі күнге дейін үйде баяғы құқайды көріп келемін. Кейде достармен кешкісін қыдырып, түнде үйге кешігіп келсем, әке-шешем оқтаумен жұдырығын дайындап отырады. Сен адам болмайсың. Кет үйден. Сендей баламыз болғанша болмағаны жақсы деп, үйден талай мәрте қуып жіберген. Тіпті қыстың суық күнде де курткамды алуға мүмкіндік бермейтін. Мен де оларға өкпелеп, қарғап сілеген ауыр сөздерін көтере алмай, 2-3 күн досының үйін паналайтынмын. Ашуы тарқадау деп үйге келсең тағы да солай қаймен қарсы алады ғой. Шынымды айтсам әбден күйдім. Шаршадым мынандай ата-анадан. Басқа балалар секілді арақ, темекі дегендерден аулақпын. Мама мен папам риза болсыншы деп мектепті де басқа жігіттерден тәуір бітірдім. Сонда да жақпай қойдым. Бір күні достарымен қыдырып үйге кешігіп келсем, мамам ашуланып оқтаумен әбден ұрды. Тіпті ұра-ұра оқтауды шыдамай сынып кетті. Ақырында әбден шаршаған мамам өз туған баласын жылап тұрып қарғап сілеп отыр. Құдай-ай, мынадай бала бергенше қуытсемді құшақтап өткенім жақсы еді. Басыма сор болды ғой. Сорлап қалғыр иттің баласы. Құдай саған дәл өзіңдей бала беріп жазаласа екен. Күйдірдің әбден. Көргім келмейді. Жек көрем сені деп, жаныма тетін қарғыстарын жаудырды. Біткен жерім осы шығар дедім. Осыншалықты қарғыс естейтіндей не білдірдім. Достармен қыдырғаным үшін кінәлімін бе? Жаспын ғой, ойнап күлгім келеді. Бірақ, сол үшін туған баласын осыншама қарғауға бола ма? Осы жағдайдан кейін асылып өлем деп шештім. Үйден кір жайғыштың жібін шешіп алып, көшенің арғы басындағы ағаштың түбіне байладым. Бұл өмірдің мәнісі не өзі? Адамдар бұл өмірге не үшін келіп, не үшін кетеді екен? Мен үшін бұл өмірдің мәні қалмағандай. Туған шешемнің қарғысын естігеннен өлгенім артық деп, талдың астында пресс жіппен дайында басылып қалдым. Бірақ, ажалың туралап келмесе өлеуің де қиын екен. Жіп үзіліп кетіп ойым іске аспай қалды. Бір күні үйдегі кезекті айқайдан кейін университетке мас болып бардым. Бір жігіт әп-әдемі қызық құшақтап, алдына отырғызып алыпты. Намысым оянып, әлгіні бір топ студенттің көзінше сабап тастадым. Мұғалімдер арашалап, мен оқудан шығарудың әрекетін жасады. Мұны естіген әкем одан сайын ашуға беріліп мені ұрып тастады. Шешемнің жаттан әңгімесін тағы да естідім.
Қарындастарым шырылдап араға түседі. Обал не керек? Бірақ ата-анам оларды елемейді де. Бір таң қалғаным, мамам екі қызына келгенде ерекше мейірімді. Сағына күткен гүлдерім деп емірене иіскеп отырады. Осыған қарағанда мені асырап алған жоқ па екен, а? Олай ойлайын десем, шешемнің маған жүкті кезінен суреттері бар. Көңілденген кезде сені туғанда деп әңгімесін айтып қалады. Мен бір бақытсыз жанмын. Өле салғым келеді. Бірақ әке шешемнің мейірімін көрмесем де оларды қимаймын. Қазір түсінгенмен, мен өлген соң өкінетіндерін білемін. Сондықтан оларды жылатып тастап кеттім келмейді. Үйленіп, балалы шағалы болсам, солар үшін өмір сүруге тырысатын шығармын. Бірақ мынадай әке шешеден әйеліңнің көзінше таяқ жеп тұру да ұят қой. Мама, папа, мені неге осыншалықты жек көресіздер деп сұраған кезде, ой пырмай, кім жек көреді сені? Елдің балалар сияқты түсу жүрсең қарадай тиісіп жын көрініп пе деп жекіп тастады. Әңгіме осымен бітті. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.